Банановый пирогтың начинкасын дайындаймыз. Ол үшін сгущенкаға бір дана жұмыртқаны шығарып, шанышқының көмегімен жақсылап біркелкі болғанша араластырып аламыз. Әрі қарай алдын ала дайындап болған песочный тестомыздың үстіне бір немесе 2 штук бананды осылай видеода көрсетілгендей етіп турап аласыздар және оның үстіне дайындап алған сгущенкалы массамызды құйып шығып бетін тегістейміз. Пирогты қызып тұрған пеште 180 градуста 30 минуттай пісіріп аламыз. Мінекей банановый пирогымыз дайын. Пирогымыз суығаннан кейін қалауыңызша қант ұнтағын сеуіп дастарханға ұсынсаңыз болады.